Сәлем, достар! Біздің каналдан қазақ жұлдыздарының эфирдегі қызықты, күлкілі, ұятсыз әрекеттері мен жаңалықтарын көре аласыздар. Каналға тіркеліп, бізбен бірге болыңыздар. Сол, былай, давайте, ладно. Всем спокойной ночи. Всех I love you. Будьте со мной, будьте вместе, будьте на позитиве. Всем спокойной ночи. Я спать. А это колбаса. Он такой огромный. Хочется просто вот так взять и положить в холодильник. О, жігіт деген доп бір тепсең, жоқ дейсің ба? Мынау колбаса, иә, мынау жұмыртқа. Ойнайды, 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 ойнайды. Просто колбаса мен жұмыртқа сочетается хорошо. Анда санда анда түсіңде сол колбасаны көр дейді. Ол колбасаға тиіспе, сен өзің колбасаңды көр түсіңде. Ащы. Қалай, ответка дерзкий ма? Анда санда анда ішпей ақ қуып жатсың дейді. Все, всем доброй ночи. Біздің арнайы ашылған Инстаграм парақшамызға тіркеліп кетіңіздер, сілтемесі төменде. Шапалақты ұрып қаспенен, атқандай болдың мені таспенен. Көріп сенің сұлу көздеріңді, кетіп қалды мына бас деген. Жаратқандай сені басқа әлем, өзіңмен шынайы да рас гүлім. Махаббатың улайтын арақ болса, боламын сен үшін мас күнім.